көкке созған үніндей желбірей бер жер жаһанда көк туым. Кешті алашымның ар намысы от қайрақ, үш ғасырдан жалаулатып жетті бақ. Күт қайта өрлеп арман қылып биікті, қайта көтерілді көк күмбезге көк байрақ. Елім жетті қайрат күткен арманға, бір күндікке ей алашым алданба. Ызғары жоқ мына қыстың нұрындай, пейіштей бір тұр деңгізіп бар мұңға, желтоқсанның әппі қары жауып тұр. Ардақты қауым, құрметті қонақтар, бұл кешегіні ортамыздан өзіміздің атап өткен желтоқсан мерекесіне арналған өлең, біздің қазаққа қозғау салған өлең, қозғау салған қозғалыс. Қазақ дос көшімтің сөзімен айтсақ, қазақ атқа мінсе ғана жеңеді, қазақ көшеге шықса ғана жеңеді деп айтқан бір соңғы бір жақсы сөздерін естіп қалдық. Сол егер атқа мінбесе анау Алтайдан бастап Атырауға дейін жоңғарды қумас еді. Кеше желтоқсанға шығып көшеге шықпаса, онда тағы да мынау ксро-ның несін жеңбес еді. Енді мынау жер толады дауға шығып көшеге шығып жатса, оның бәрі жарасым дүние. Біз көшеге шыққанда ғана өзіміз тәуелсіздігіміз алады екенбіз деген сөз құлаққа өте бір шындықпен айтылғандай болды. Олай болатын болса, біздің ортамызда бүгінгі сол желтоқсан қозғалысына қатысқан азаматтар біздің клубтың мүшелері. Біз оны мақтан етеміз. Талғат Айтбаев деген жазушы осы желтоқсан оқиғасын зерттеп көптеген кітап шығарған ағамыз. Сонымен бірге мынау ортамыздағы өнерлі ініміз, бауырымыз, жерлесіміз мынау Халелхан Әділхан қошемет деп қойыңыздар. Үлкен әлгі алтын шыққан жерді белден қаз дегенді бекер айтқан жоқпын. Бізде бүгін мына Сәуле деген қарындасымыз өзі қандай сұлу, судай сұлу деп айтады екен. Шын сұлуларды судың сұлу болғаны ғой. Оның үстіне Сәуленің дауысы нағыз өлең оқитын, ән салатын дауыс екен. Мәселен, мына өлең оқығанда өлеңді көңілсіз оқи салады артистер. Оның дауысы жақсы болғанменен ол нюанс деген өлеңнің мәтіні, мәні, ішкі жан дүниесіне кіріп оқу, ол екінің бірінің қолынан келмейді. Ақындар өзінің өлеңін оқи алмайды жазғанменен. Сондықтан мен келесі келгенде Сәулеге өзінің соңғы шыққан осы алдыңғы жылдар, екі жыл болып қалды, отырым деген кітабымды әкеп беріп оған деп беремін. Қойғанай мына жұмбағы молдау тірліктің, оларды бізге ай, бізге оларды таңсықты. Ая көз деген аядай бұлақ деседі ау, жұптардан қалған жұмбақты кімдер шешеді ай. Ая көз болып ғасырлар алға көшеді ай, ая көз аяй арулар еді кешегі ай. Ая көз аяй, арулар елі кешек ай. Жолтысы ұрпақ, таңсыққа барсаң тегінде, бір соқпай кетпе, күмбөзге сонау көрінген. Қасқайып тұрған қазақтың сонау төрінде, бабаларыңның махаббаттар айы көмілген. Ая көздеген аядай бұлақ деседі ай, жұрттардан қалған жұмбақты кімдер шешеді ай. Ая көз болып ғасырлар алға көшеді ай,
аян өз аяй, арулар елі кешек ай. Аян өз аяй, арулар елі кешек ай. Бір мың тоғыз жүз сексен алтыншы жылы 16 желтоқсанда халқымыздың бір туар ұлы Дінмұхамед Қонаевтың орнына Мәскеудің тағайындалуымен Қазақстан компартиясының бас хатшылығына Геннадий Колбиннің сайлануы қазақ халқының ұлттық намысын аяққа таптау еді. Өршіл намысқой қазақ жастары билікке өз талап тілектерін айтпақ болып бейбіт түрде алаңға шықты. Дербес осы мәдениет үйінің директоры болды. Мен қазақтың халық аспаптар мұражайының директоры болып, осы қаладағы бүкіл мәдени шараны бірге атқарып жұмыс істеп жүрдік. Енді аманатқа қиянат жоқ деп, бүгін жаңа мына тұсаукесеріп отырып, мен бек қуаныштымын осы біздің киелі шаңырақта. Енді қазеке көп созбай, жаңа ғана мына Астанадан депутат бауырымыз, Қазақстан ардагерлер қауымдастығының төрағасы Бақытбек мырзаның сізге алғыс хатын тапсыруға рұқсат етіңіз. Құрметті Ғазизхан Ыбырайұлы, егемен еліміздің жас жеткіншектерін мәңгілік ел рухында тәрбиелеуге қосқан үлесіңіз, зор үлесіңіз. Және кино режиссер ретінде халыққа мәдени қызмет көрсетудегі жоғарғы шығармашылық еңбегіңіз үшін алғыс білдіремін. Деніңізге саулық, отбасыңызға береке бірлік, болашақтағы атқарар жұмыстарыңызға зор табыстар тілеймін. Төраға Нұр Отан партиясының мүшесі, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, мәдени әлеуметтік сала комитетінің мүшесі Бақытбек Смағұл. Thank you.
Шағатай етегі ақындар мен батырлардың мекені, тал тауынан аспанына қол созсаң, қаңғып ұшқан бұлтқа қолың жетеді. Бөктерінде ойшылық пен құлбабас, Ақсуаттың кем жазығы етегі, одан әрі түйемойнақ қызылтас, қызыл тастың шақпылдары кешегі, ел басына күн туғанда бабамыз Қабанбайға пана болған деседі. Бұғып жатқан жол барыста өкпеті туған елге ана болған деседі. Бұл далада тауда анам, тастанам, шыңдарына дұшпан аяқ баспаған, мелшетпейтін күңгірт қызы сұстанып, шезіресін еш адамға ашпаған, кезіміз көп жылаған да сорлаған, отан үшін сорламауға болмаған, отан үшін тегіздей қан төгіліп, қанды кешпей қорламауға болмаған. Дәлірген қасқыр құсаулысып, бірін-бірі ескеген жоңғарам, одан әрі құмырсқадай көп Қытай қылыланып қарап отыр қорғаннан. Батысында кіші жүрден баталмай, тағы бір жүрт салап тұр орманнан. Солтүстіктен қыпшақ қылыш суырса, қыбыланды үйсін қаңды қорғаған, осылайша қорған басақ болмаған. Оның бәрі өткен өмір кешегі. Кешегісін ұмытпас ел өседі, көршісіне суықпас ел өшеді. Белгі қаған тоны көкпен құлтегін, Орхон бойын мекен деген деседі. Алтай таудан ақырғанда құлтегі, жаңғырығы ағеділге жетеді. Соның бәрін аңыз қылып арқадан, аңқылдаған аңызақ жөлеседі. Тарбұғатай өршіндерін бөктірді, қара бұлттар наймандарша көшеді. Мынау Пушкиннің қара теңізбен қоштасуы дейтін өлең, Айвазовскийдің суретіне жазылған. Суреттер шикілі деген бір өлеңім бар, соны оқып білемін. Бір өлеңді. Шулайды теңіз, тулайды толқын күркіріп, аспанда дәстен мүлдіріп жатқан сырлайдың. Теңізге қарап, түнері бақын күршінет, теңіздің сырын тебіренген жандар түсінет. Сабыр ет бауырым, тағатын бітіп тынбайтын, әгеті бар ғой теңіздің тентек тулайтын, бұйра басақын қоштасты қара теңізбен. Орыстың енді анасы қайта туылмайтын. Оралмас бәлгім, ол мұнау асыл аймаққа, лезгин қыздар ән салса сұлу сай жақта, солардың сазын сағыны бақын тыңдайтын. Самала түнді айдында аунап, ай жатса, кешігіп келсем, толқындар мені тосындар, ол өлді менің торығып жүрген досым бар, жарым бар менің, желегі жәнмен ойнаған, жастықтың талай жасырын тілін тойлаған. Жолымды менің қаңғы бас бұлттан сұрағын, ақынның тіпті алла да білмес тұрағын. Жазылам жоқ жырды, сән сарай үшін қызықты, оятар жырым кабақта жатқан мұжықты. Қан жарым қайрап, қақырған мінсе қыршынер, халықтың бегі зембірек болып күрсінер. Сол кезде жырым жүзінде алмас қылыштың, жарқылдап тұрар ішінде шулы ұрыстың. Кешігіп келсем, толқындар мені тосындар, ол елде менің торығып жүрген досым бар. Сағынтты мені даналар жатқан түңіл ел, жендеттер билеп, ақындар қаңғып жүрген ел. Енді бірілім, соның кейін кішкенде өлі бол. Оңына қыздарға арналған өлім. Бағаны мен сол оқылыр өлі? Жоқ, ол бүгінгі күн мұна қалыққа
мына батырлық дух беретін, батырлық рух беретін мұны. Мына жыл соңы. Мен әте екі өлең оқыдым. Ана Пушкиннің Қара теңізбен қоштасуында өзім қоштасқан. Ол немін? Орыстың анасы қайта тумайды деп отырам, сіз бос сөз. Қазақтың анасы қайта тумайды. Оны айтсам ол кезде Совет үкіметінің кезінде соттап жүреді. Соны соттамау үшін әйтеуір адамына болды. Енді қазір мынау алғашқы ақынның алғашқы махаббат дейтін өлең. Тағы да шырқап жібер кәне жігіт, барады тән шымырлап жан егіліп, қара шашын қаратын қарсы алмаған сұлу қыздар қарайды дәме қылып. Жалған жар қайрылмайды мәңгі үмітті, кім сенің жаныңдағы зарды ғыпты, бос белбеу бота тірсе бозбаладан қыздар тауып көреді кәрі жігітті. Жақсы екен адамдар. Әйесінде он жылдық партасында, бұрымы бұландаған арқасында, алаңсыз отырғанда айдай ару жүрегімді салып ем қалтасына. Өткен күнді жыл-жылжып тасалапты, абыр жылмен қат күттім асағатты. Алға қойған арманы бестік баға, класқоңыз қайтеді махабатты. Көктемеді жайнаған шиегілі, жаздым білем сүйем деп бір өзімді, қайтып қашық болмасқа антымды алдың, қысып тұрып қолыңа жүрегімді. Күстананып мен кеттім бір өзімді, сүймейсің деп сан жерде қыз егілді. Өңім түгіл түсінде жатамыз деп, әттен қайтып бермедім жүрегімді, әттен қайтып бермедім жүрегімді. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Мен осы бір азын-аулақ әнімді алып келдім, қабылдаңыздар. Еу, қастем қалмай. Қасының ішіндегі өзі ғана еді. Жарқын келбетің,
құрметтеп келгендеріңіз үшін, уақытымыз кішкене созылып кетті, соған қарамастан сыйлап отырғандарыңыз үшін, төзімдеріңіз үшін, көрермен болғандарыңыз үшін барлықтарыңызға рахмет. Әсіресе мынау кітапхана ұжымына алғысымыз шексіз, қайта-қайта айта береміз. Бүгінгі біздің отырысымыздың әрлендері мынау Талап бастаған, Зейнолла ағам бастаған, Ахмет ағам бастаған, Айша, көп-көп рахмет сіздерге. Мына Сәуле ханым біздің қарындасымыз, осындай бір өнер өрімдерінің бір белді мүшесі. Біздің ортамызда үстіп өлеңін оқып, жыр шайлайын деп жанымызға шақырып, міне өлеңін оқытып отырмыз. Жаңағы Зейнолла ағам жақсы бағалады. Ақынның көзі бәрін көріп қояды ғой. Олай болатын болса, Әбетхан ағамның бір ауыз өлеңімен аяқтайық. Жақсылыққа атпайлап жүрейік, жаманшылықты қақпайлап жүрейік, арымызға табынып жүрейік. Бәріміз өнер өрімдерін сағынып жүрейік ағайын. Олай болса, өнер өрімдерінің бастығы Әбетхан ағам микрофон ұсынамын. Дәриға менің жүрегімді жаулап алған ғой, әлі толқып тұрмын. Қашық болсаңыздар, мен де қашық болыңыздар. Мынау енді бір үлкен жұмыс бітті, тамаша, ойдан бір немелер біткендей салмақ. Бір жыл өтті, календардың парағынан бір саусақпен санарлық кәне күндері қалды. Келешек жылдарымызда жақсы болсын, өнер әкесін, шабыт әкесін, жақсылықтар отбасымызға бақыт әкесін, отанымызға бақыт әкесін, қазағымызға бақыт әкесін, ұлдарымызға бақыт әкесін, қыздарымызға бақыт әкесін. Барлық бақыт тілейміз, қалайық. Осы кешке белсенді қатысқан адамдарды марапаттауға рұқсат етіңіздер.
Бәрекелді, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі зағип және нашар көретін азаматтарға арналған республикалық кітапхананың ұжымынан алғыс, құрметті Ахмет Еркебайұлы. Дұрыс айтылды ма? Еркебайұлы. Сіз зағип және нашар көретін азаматтарға арналған республикалық кітапханамен рухани байланыс орнатып, өнер өрендері әдеби мәдениет клубының белсенді мүшесісіз. Жас таланттардың шығармашылығы оқырмандар арасында насихаттап, ана тілінің қастерлігі өзіндік үлес қосып келесіз. Алдағы уақытта да кітапхананың мәдени өмірі белсене араласуға, өнер үлесінде биік шыңдарға жете білдіруіңізді тілектеспіз. Шығармашылық жұмысыңызға ризашылығымызды білдіре отырып, сізге мықты денсаулық, шығармашылық шабыт, еңбегіңізге табыс тілейміз. Кітапхана директоры Әлімқұлов, өнер өрендері әдеби мәдени клубының жетекшісі Тоқтаған 2015 жылы Алматы қаласы. Сондай асыл алғысқа Айша Смағұлқызына беріледі. Айша Смағұлқызы. Бәрекелді, қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Мына бұл кісілер бір жыл еңбегі. Құрметті Сәуле Қапанқызы, сізге де осындай сый сияпат мен өзім берейін. Бәрекелді, келесі. Құрметті Талап Қанағатұлы, сізге де тап осындай алғысқа сіз өнеріңізді көріп, арай медальдан медальға жете беріңіз. Сондай мына Бауыржан бауырыма алғыс хат. Өнерің істер бола берсін.